жала туралыны айтыңызшы дейді. Құрметті бауырлар, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір күні халыққа адамдарды ғайбаттау туралы айтып отыр екен. Сөйтіп айтыпты, бір адамды ғайбаттау деген күнәсі осындай ауыр болады, осындай болады, осындай болады. Енді кімде сұрақ бар дегенде бір кісі тұрып айтады: "Я Расулалла, бір адамда сол жаман мінез, жаман әдет бар. Бар. Мен соны барын айтып жатсам не болды енді?" дегенде Пайғамбарымыз айтады: "Ол жаман нәрсе, ғайбат деген сөз, сол сөзді естігенде ол адам қысылса, мысалы, көп қой біз ат қоямыз, анау дәу бас, көк көз, дәу құлақ, үлкен мұрын, айыптаймыз е, біреуді. Немесе жамандаймыз, мұйрық, сыйрық, бой ұзын, бой қысқа, тіпті кемсітеміз, анау кедей, не дейді, жан ұясымен кемсітеміз, түкті көрмеген, не басқа, үйінде осындай деген сияқты, осының бәрі ғайбат болады. Бар нәрсе болса ол, ол нәрсе бар болса, Пайғамбарымыз оған айтады: "Егер ол сенің айтып атқан айыбың, жамандауың, сенің бауырыңды ренжітсе, ол сол сипатты өзіне жабыстырғысы келмесе, сен соны бар қылып, сол бар болса да сен соны айтсаң, сен оны ғайбаттаған боласың" дейді. Оның жауабы бар. "Ал егер ол қасиет онда жоқ болса, сен оған жала жапқан боласың" дейді. Бұл екеуі де жақсы емес. Енді айыпсыз адам болмайды. Бір адамды айыбын іздеп, мынау-мынау дегеннен көрі, жеке адамның айыбын айту дұрыс емес. Ал енді дін мәселесінде, ол енді дінде бір-бірімізге түзету, бауырмалдық ретінде айту, осы нәрседен тоқтатамыз, осы нәрсеге көңіл бөліңіз деп айту, ол бөлек дүние. Расында да енді жеткізе алмауымыз мүмкін, қатты жеткізіп қоюымыз мүмкін шығар, бірақ барынша сол бір адамға айыбын немесе бір адамы дұрыс емес қылығы болса, шамаңыз жеткенше жұмсақ, дұрыс жеткізуге әрекет жасаңыз. Және ұмытпаңыз, сол кісі туралы көп дұға қылыңыз.